Елімізде 2030 жылға қарай жыл сайын 270 мың тонна балық өсіру жоспарланып отыр. Бүгін үкіметте алдағы 10 жылға арналған балық шаруашылығын дамыту бағдарламасын талқылады. Осы жоба аясында жаңа 545 балық өсіру шаруашылығы ашылып, қазіргі 323 шаруашылық өндірістік қуатын толық игере бастайды. Бағдарламаны іске асыру үшін 10 жыл ішінде 345 миллиард теңге инвестиция тарту көзделген. Әр балық шаруашылығын ынталандыру үшін заң өзгертіледі. Балық ішкі тұтыну 2 есе ұлғаяды. Бұдан басқа балық саласын дамыту 50 мыңға дейін жаңа жұмыс орнын құруға мүмкіндік бар. Биыл елдегі кәсіпорындарда 1300 жұмысшы өндірістік жарақат алған. Оның 185-і қаза тапты, деді Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Біржан Нұрымбетов үкімет отырысында. Жұмыс барысында жарақат алу Батыс Қазақстан, Қарағанды, Қостанай, Солтүстік Қазақстан және Түркістан облыстарында артқан. Енді үкімет басшысының тапсырмасы бойынша еңбек қауіпсіздігі және еңбекті қорғау жөніндегі тұжырымдама әзірленбек. Жанжалдар саны 2 есе қысқарды. Ағымдағы жылдың басынан бастап 4,2 миллиард теңге жалақы бойынша берешек өтілді. 31 мың жұмыскердің мүдделері қорғалды.